Тілінен үшінші сабақ. Мына жерде бірінші диалог Пынар ханым мен Левент бейдің диалогы. Пынар ханым айтады: «Nasılsınız, Левент бей?» Қалайсыз, Левент бей? Левент бей айтады: «Teşekkür ederim, iyiyim. Сіз nasılsınız?» Рахмет, teşekkür ederim деген рахмет айтамын деген. Iyiyim, жақсымын. İyi, жақсы, iyiyim, жақсымын. Сіз nasılsınız? Сіз қалайсыз? Пынар ханым: «Teşekkürler, ben de iyiyim». Рахмет, мен де жақсымын. Өзнұр. Екінші диалог Өзнұр мен Сенемдікі. Өзнұр: «Ne haber, Сенем?» Не жаңалық, Сенем? İyilik, жақсылық. Senden ne haber? Сенде не жаңалық? Өзнұр айтады: «Sağ ol, benden de iyilik». Sağ ol деген рахмет деген. Benden de iyilik, менде де жақсылық. Нихан мен Митенің диалогы. Ne var ne yok, Мите? Не var деген не бар, не yok не жоқ. Мите: İyi işte, fena değil. İyi işte деген әйтеуір деген, fena değil жаман емес. Сенде не бар, не yok? Тағы да сенде не бар, не жоқ? Нихан айтады: İyilik, sağlık. İyilik деген жақсылық, sağlık амандық. Айсел мен Лейланың диалогы. Айсел: «Hoşça kal, Лейла». Сау бол, Лейла. Güle güle. Güle güle дегенде сау бол деген. Sonra görüşürüz, кейін көрісеміз. Görüşürüz, көрісеміз. Келесі бесінші диалог öğretmen мен Мартиндікі. Öğretmen оқытушы, Мартин ер адамның есімі. Merhaba, сенің атың не? Сәлем, сенің атың кім? Merhaba, benim adım Мартин. Сәлем, менің атым Мартин. Сіздің атыңыз не? Сіздің атыңыз кім? Benim adım Филиз. Memnun oldum. Менің атым Филиз, танысқаныма қуаныштымын. Ben de memnun oldum. Ben de деген мен де, танысқаныма қуаныштымын. Nasılsın? Қалайсың? Teşekkür ederim, рахмет, iyiyim, жақсымын. Сіз nasılsınız? Сіз қалайсыз? Teşekkürler, ben de iyiyim. Рахмет, мен де жақсымын. Nerelisin, Мартин? Nerelisin, Мартин? Қай жақтансың, Мартин? İspanyalıyım, испаниялықпын. Hoş келдің, hoş geldin, қош келдің, hoş bulduk, қош болдық.